Алдымызда жаңада осыған барша көрімеге таңдырылы болсаймыз, қымбат көрімен тікелей эфирде қайырлы таң, Ақтөбе ақпарат тілшісі бағдарламасы. Бүгінгі біздің қозғап отырған тақырыбымыз суреттер сөйлейді. Осы тақырып аясында біздің қонақшы студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Таныс болыңыздар. Қалалық көркем сурет лицейінің директорының тәрбиеші жұмысы бойынша орынбасары, қосымша білім беру педагогы Бақыт Көпжасаров және қалалық көркем сурет лицейінің оқушысы Амир Өмірзақ. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Сәлеметсіз. Таң көңіл күйлеріңіз қалай? Рахмет. Көңілкей жақсы, тамаша, жатыраңқы. Енді осы ретте студиямыз керемет бір өнермен, туындылармен толып десек те болады. Өзіңіз тоқтала өтсеңіз, Бақыт мырза. Жалпы көркем сурет лицейі қаладағы бұл бірден бір қосымша білім беру мекемесі. Себебі бұл көркем сурет бағытында білімді береді. Оның ішінде бейнелеу өнерінің сурет, академиялық кескіндеме, академиялық композиция сабақтары, мүсін, сонымен қатар компьютерлік графика деген сабақтар бар қазіргі таңда. Қазіргі таңда лицейде 1250 оқушы жұмыс жасайды, оқып жатыр. 30-ға жоқ педагогымыз құнды қызмет етіп жатыр, соның арасында 80 группамыз бар. Жалпы 1981 жылы негізі қаланған, жақынарды 45 жылдығын тойлаймыз лицейдің. 45 жылдық тарихы бар көркем сурет лицей. Оқушылардың қызығушылығы қалай? Өте тамаша, 5 жастан бастап келеді бізге оқушылар. 5 жастан 10 жасқа дейін радуга топтары, енді күншуақ топтары деп аталамыз. Әрі қаратай лицейдің бірінші, екінші сатысы бойынша жеке-жеке баталамен оқытылады. Әмір міне біздің 5 жастан бастап, 6 жастан бастап келдің де өзім. Осы лицей 6 жастан бастап келіп, осыны өте керемет нәтижелерін көрсетіп жатыр. Сонымен қатар біздің оқушылар ем еркін жоғары оқу орындарына алыс жақын шетелге Қазақстанда оқуға түсіп өз орындарын тауып жатыр. Қазіргі уақытта қанша оқушы бар жалпы саны? Жалпы саны 1250, осы 250-ге жоқ оқушы бар 80 группада. 6 жастан бастап сонда қанша жас аралығында? 6 жастан бастап 17 жасқа дейін оқиды, 16-17 жасқа дейін жалпы. Енді Амирге тоқталайық. Амир, қашаннан бері қатысып жүрсің? Қызығушылық қайдан пайда болды? Не түрткі болды? Маған қызығушылық пайда болға, мен кішкентай жасымнан бері осы сурет өнерімен өте қызықтым. Және деген өзім жазғы демалыстарда өзім әжемнен сұрадым осы көркем сурет лицейіне жазсын деп. Содан қызығушылық пайда болды, және өзім сол 6 жастан бері айналысып жүрмін осы суретпен. Негізі көркем сурет өнері мұқияттылықты талап етеді, иә? Кейбірі енді шыдаса, кейбірі енді сабырлық танытта бермейді. Осы туралы енді Амирден сұрайық. Кейде бір осы бір көркем сурет өнері ұнамайтын сәттер болмайды ма? Қазірге ондай болған жоқ, және болмайды деген ойдамын. Маған бәрі ұнап жүр деп айтсам болады. Бір суретті салып бітіру үшін қанша уақыт керек? Ол суреттің өзіне байланысты. Мысалға, мына суретті дипломдық жұмысты мен 6 ай бойы салдым. Ал бұл жұмыстарға менде 3-4 аптада кетті. Олай жасайық, Амир, қазір тоқталатын боламыз. Бақыт мырза, осы суретті өзіңізден сұрайын. Жалпы ер балалар мен қыз балалардың икемділігіне тоқталайықшы. Ер балалар мен қыз балалар дегенде, жалпы балалар бәрі дарынды ғой. Оның бәрін біз мұғалімге байланысты ашуы, көзқарасында мұтау сияқты. Ер балаларға енді көбінесе біздің ұлттық қолөнер жақын болады. Зергерлік өнер, мүсіндік өнер, ағаш ою деген сияқты ұсталық, шеберлік аталарына болады ғой. Сол сияқты қыз балалар көркем нәзіктікке бағытталады, мысалға қолөнерін кесте тоқу деген сияқты әртүрлі сондай бағыттарына байланысты жұмысы. Қазір енді бағдарламада барлығын алып жүру үшін, заманауи талаптан қалмау үшін барлығында бірге жұмыс жасаймыз. Енді қолданбалы өнер демекші, студиямызға көркем суреттен бөлек мына бір дүние маған қызық болып отыр, өзіңіз енді таныстырып толығырақ көрсетіп өтсеңіз. Бұл Әмірдің жұмысы. Әмір, айта ғой өзің. Бұл ши тоқу болып саналады. Бұл ши. Мен бұны 3-4 аптада істеген. Бұл көріп тұрғаныңыз таяқша. 3-4 апта, иә? Иә, иә. Көріп тұрғаныңыз таяқша, бұған өзінің арнайы киізі оралады. Сол арқылы осындай суреттер салуға болады деп. Қазір бұл сурет табиғат, иә? Бейнесі ғой. Қателеспесем, өте әдемі, шыны керек. Бұл дүние арқылы нені жеткізгің келді, Амир?
Бұл қазақ неде салынған ғо, этностилде ойулар. Мен осы патриоттық сезім, қазақтық рух дегенде бейнелегім келген. Қарап отырсақ, тіпті өзеннің өзін қазақы нақышта әдемілеп тұрып жеткізген екен, күннің бірден еді көзге түсетін тұстары деп айтсақ болады, өте әдемі. Бұл енді 11 жаста жасаған жұмыс ой. Қазір неше жастасың? 16 жастам. 11 жаста баланың жұмысы жасаған осындай жетістіктерге жетеді. Жалпы бұндай өнермен қай жастан бастап балалар көбінесе айналысады? 8 жастан, 9 жастан осындай, кішкене-кішкене дамыту топтарында осындай бұл өнерден. Сонан кейін күрделене береді. Өте керемет. Енді әртес осы жерде бір керемет туындылар толып қалды ғой. Сенің жанындағы бір туындыға манадан көзім түсіп отыр. Енді бұл бір ерекше форматта салынған секілді. Әмір? Әмірдің жұмысы ғой. Дәл қазір иә, жақыннан көрсеткеніңіз дұрыс болар. Өйткені бұл жай ғана салынған сурет емес, иә? Арнайы бояулар. Әмір тоқталай өтесі. Бұл триформатта холстқа салынған сүретім. Бұл мастихинмен салынған, және майлы бояулармен салынған. Майлы бояулар. Соның арқасында осындай. Оқуына термақты. Бұл қанша уақытта дайын болған сүрет? Бұл қателеспесем 2 аптада, 1 аптада дайын болған сүрет. Ал жаныңдағы сүреттерге тоқталай өте, Әмір? Бұнда сол майлы бояумен салынған ба? Иә, бұл майлы бояумен салынған, бірақ бұл дейтін кисточкалармен салынған суреттер. Оның қарасақ, менде де бұған көп уақыт не істеген жоқын, құртқан жоқын, үш аптадай, үш аптаның ішінде бітірдім деп ойлаймын. Негізі қыл қаламмен салу және майлы қарындаштармен салудың айырмашылықтары қандай, қайсысы күрделілік? Мен ойымша майлы бояулармен салу күрделірек, себебі оларының қату уақытта көбірек, және бояулар көбірек құртылады, және дейтін түстермен арасындағы байланысты орнату керек. Жалпы өзіңе қайсы жақынырақ? Майлы бояулар. Енді осы жердегі бір туындының қайсы бірімен болмасын, арнай бір байқауға шықтың ба? Біздің алдымызда тұр ма бір сүрет туында? Қайсы сенің бағыңды ашты? Мен бұл сүреттерден тек шимен, және шимен ғана байқауларға шыққан едім. Және көріп тұрғаныңыздай басқа сүреттермен шыққанда да дипломдарым өп көлдім. Керемет, құттықтаймыз. Осы кезде тоқтырып айтып өтейін. Қазақ көркем сурет лицейі 2012 жылдан бастап Қазақстан ЮНЕСКО клубтар федерациясының мүшесі, және жалпы ЮНЕСКО клубтарына кіреді. Оның ішінде 200-ге жоқ баламыз, сонымен қатар 10 педагогымыз осы ЮНЕСКО клубтарының топ мүшесі болып саналады. Жылда ЮНЕСКО бойынша ұйымдастырып жатқан байқауларға, шараларға біздер үнемі қатысып отырамыз. Ол балалар әлемді бейнелейді Қазақстан, ЮНЕСКО шарасы аясындағы форумдар, кездесулер, сол сияқты балалардың топтаған жұмыстарын жіберіп отырамыз. Сол арқылы байланыс бізде бар. Осында енді тағы бір мені қызықтырып отырған бір сауал. Жалпы бір ғалымның айтуы бар. Сүрет салымайтын адам картинада салымайды дейді. Дегенмен қазіргі уақытта енді біз картина ұғымында, сүрет ұғымында қоғамда енді бір синонимдес, мағыналас ретінде қолданып жүрміз. Осы тұста енді өзіңіз арнайы енді маман болғаннан кейін нақтылап алғандыр шығар, иә? Жалпы сүрет пен картина сөздерін қай уақытта қолданамыз? Осы сөздердің ара жігін өзіңіз ажыратсаңыз. Ақпарат алмасқаннан бастап келеді, сабақта түсіндіргенде, солай айтамыз енді. Себебі дыбыстауды, белгі салуды сол тас ғасырынан бастап сурет салған ғой адам. Ал картина жазу енді бұл үлкен шығарма, ол бірнеше жылды қамтиды, немесе бірнеше жыл ойда жүрген суретші мақсатына жету үшін 10 жылдап болу мүмкін, 5 жылдап болу мүмкін, сондай бір үлкен шығарма жазу мүмкін. Бұны картина деп айтуға толыққан. Енді Әмір осы жерде табиғаттың көрінісі, құмыраның арнайы бір керемет туындыларды көріп отырмыз. Бұдан бөлек адам бейнесін саласың ба? Портрет айтамыз ғой. Иә, адам бейнесін салып үйренгенмін, және меңгергенмін. Дәл осылай қарама-қарсы қарап отырып саласың ба? Осы бір деңгейге жеттім деп ойлайсың ба? Әлде де жұмыс жасау керек пе? Жұмыс жасау керек. Менің ойымша әлде де жұмыс жасай беру керек ол салада. Негізі қалай ойлайсыздар? Осы бір портрет көпшілігінің қолынан келе бермейді негізінен. Бірақ та
қай жастан бастап осы бір портретке баулыған дұрыс баланы? Портрет жанр енді ол күрделі жанрдың бірі суреттегі. Бұл енді баланы екеміне байланысты, адамның екеміне байланысты. Үне бойы жаттығы оқытырсаңыз, ол портрет сізден де шығады, сізден де қолыңыздан келеді ол. Оның әдісі керек, жаттығы керек. Жаңа спортшылардың жаттығы сияқты, немесе дауыс ырғағын қою сияқты, бізде де суретті солай жаттығы арқылы жасалады. Енді мына бағдарлама барысында айтып жатырмыз, ол суретші шабытты, керемет көріністен, құстардың әуенімен, керемет табиғат көріністен алады деп. Ал сіздің ойыңызша суретші шабытты қайда алады деп ойлайсыз? Суретші шабытты көңілден алады ғой енді. Көңілден, уақыттан алады. Енді қазіргі уақытта осы бір қазір сіздердің туындыларыңызды көріп отырған біздің көрермендер бәлкім осы бір сурет өнеріне де қызығушылығы артуы мүмкін. Бірақ та қоғамдағы біз енді пікірмен санаспасқа тағы болмайды, иә. Бір айтады, суретші болу үшін бұл енді туа біткен қабілет болу керек деп. Ал бір айтады, үнемі жаттығу жасау арқылы да суретші болуға болады дейді. Сіздің пікіріңіз қандай осыған қатысты? Енді міндетті түрде білім керек, барлық сала болсын, ғылым болсын, білімсіз ештеңе болмайды, основа керек, яғни негізгі талаптары керек. Әрі қарата қоғамның жаңағы қазір деген көп нәрсе өзгеріп жатыр, IT мамандары бар мысалға, нейросет деген шығып жатыр, иә. Соған да біздер балаларды бағыттаймыз, будущее, болашақ олардың мамандықтары, мысалы, дизайн саласы өзгеріп жатыр. Көп деген талаптар қоямыз. Біздің де бағдарламамыз мүмкін өзгеруі мүмкін. Себебі қоғамнан қалмас үшін осындай талаптарды қойып жатыр. Компьютерлік графика, визуализация жасау үшін. Сондықтан ол айырмашылығы жоқ, жалпы білімнен басталады барлығы. Тамаша, керемет арнайы уақыттарыңызды бөліп, осындай керемет жұмыстарыңызбен бөліскендеріңізге мыңда бір алғыс айтамыз. Сәкен алда уақытта сәттілік серіктеріңіз болсын. Әмир, бұдан да керемет туындыларың жарыққа шыға берсін. Үлкен жетістіктерге жете бер. Қымбат көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Өздеріңізге берер тағы да керемет кеңестеріміз жеткілікті. Ең бастысы Ақтөбе телеарнасы қосылуымыз. Ал дәл қазір әріптесіміздің дайындаған сюжетіне кезек берейік.